Жетісу облысы Көксу ауданы Зылиха Тамшыбай атындағы орта мектептің 7 А сынып оқушысы, жетекші мұғалім Ғылымнұр Мақсат. Туған жер. Мағжан Жұмабаев. Бұл жарыққа аяқ басып туған жер. Кіндік кесіп, кірім сенде жуған жер. Жастық алтын қайтып келмес күнімде ойын ойнап, шыбын-шіркей қуған жер. Жаратылдым, топырағыңнан сен түбім. Жалғаны жоқ, бәрі сенен жан-тәнім. Сенен басқа жерде маған қараңғы, жарық болар, шолпан айым сен күнім. Тәтті суың, дәм аузымнан еш кетпес, қалың нуың, қырым суың жер жетпес. Кең далаңда ойын ойнап қалсамшы, жазу болып адамзатқа ер жетпес. Балақ түріп, қозы қуып жарысып, батпағыңда тең құрбымен алысып, түнді ақ сүйек, алты баққан ал күндіз, үйретем деп асау тайға жабысып. Адам басы Алла добы деген рас, қалай қусаң, солай кеткен сорлы бас. Кім біледі, мен де шетке кетермін, туған жерім, сені тастап басым жас.